Шетелден аз кем ақпар. Венесуэланың Карабобо штатындағы түрмеде бүлік шығып, оның соңы өртке ұласты. Салдарынан 68 адам қаза тапқан. Құрбандардың 66-сы абақтыда отырған ер адам, екеуі жақындарын көруге барған әйел. Олардың кейбірі түтіннен уланып, кейбірінің денесі қатты күйік шалған. Жалпы бұл пенитенциарлық мекемеде 100 шақты тұтқын отырыпты. Әуелі олардың арасында атыс басталып, кейін ғимарат отқа оранған. Қазір құқық қорғаушылар оқиғаның мән-жайын анықтауға кіріскен. Ал опат болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін.